Қазанның аяғына таман Баршын Мәскеуге бармақ болды. Мұнда мұның Күлайхан атты әпкесі тұратын. Күлайхан Баршынның шешесінің сіңлісі. Жұмаш әуежайдан өзім қарсы алам, қуанып жүр деген хат келді. Бұл да қобалжыды. Ақыр Күлайхан айтарын айтып қойса тәуекел барып қайтайын деп бұл да бекінді. Көп күдіктің шешімі сонда табылатын сияқтанды. Жұмаш ыңғайына қарай ойластырып, көрінетін, баратын жерлерінің бәрін айтып телеграмма жазды. Әуежайдан түске таман Жұмаш оны жалғыз өзі қарсы алды. Алдынан сонайдан-ақ құшақ жая ұмтылып кеп Гүлбаршынды сол арада сүймек болды. Ерінен үміт еткен жігіт бетін алып қашқан қыздың құлақ тұсынан ғана ат тиіскеді. Алайда әуежай өкпе айтысатын ара емес, амандық саулық сұрасып, екеуі жүк беретін жаққа қарай аяңдады. Күлайхан біраз таныстарын қоса шақырып, шынында да ханды қарсы алғандай күтініпті. О, сіңліңіз Хасылудың өзі екен, қарындасым-ай, қандай жігіттің бағы екенсің, қанша жігіттің соры екенсің. Қыздың сұлу болғаны әрі қуаныш, әрі қауіп. Күлайханның сіңлісінде қуаныш қана болсын деп дәуденелі болғанмен өте елгезек аспирант тоса айтты. Әпкесін іздеп келген сіңліден айналу керек. Осы күнгі адамдарда бауырмалдылық азайып барады деп тағы бір шалқыды. Көптің қошеметі Гүлбаршынды гүл-гүл жайнатты. Білім қуып, халықтың ақыл ойын бекіту үшін Мәскеуге кеп оқып жатқан әпке ағалар үшін ол да тос арнады. Қонақтар қараңғы түнде қайтты. Бәрі кетіп Гүлбаршын, Күлайхан үшеуі ғана қалғанда. Мен ертең сұранғам, Баршынның қасында болайын. Сіз жұмысыңыз болса, бізге алаңдамаңыз, деді Жұмаш Күлайханға. Онда ертең Гүлбаршынды өзің келіп оятарсың, мен түске дейін босай қоймаспын. Ұйқысығансын, жақсылап демалсын деген оймен ертесі Жұмаш Гүлбаршынды оятуға ондарға таман келді. Соның өзінде ол әлі төсектен тұрмапты. Мұны сыртта күттіріп қойып, іште тықыр-тықыр еткізіп асығыс киініп жатты. Тұла бойына бір нәпсі толқыны жүгіріп, жігіттің шыдамы кетті. Есікті үст-үстіне тақылдатты. Баршын, аш. Қазір қыздың жақындап келе жатқан үні жігіттің дегбірін алып, бойын сыздатқан толқынды одан бетер үдетті. Үстіне ұзын көйлегін халат киіп алған, өзіне күлімдеп қарап тұрған аққұба Гүлбаршынды көргенде Жұмаштың тағаты таусылды. Ұстамынан түк қалмады. Ашылған есікті ақысымен итеріп жауып, бір сәт қызға еміне қарап жұтынды да, Жұмаш есікке шалқая сүйініп көзін жұмды. Гүлбаршын күліп келіп қолынан тартты. Жарайды, жығылып қалмашы. Бір түннің ішінде әртіс болып кетіпсің ғой тегі. Босағада тұрмай жоғары шық. Баршын, қыршаң қыланбашы. Келші, құшақтатшы. Қызды қолынан тартқан күйі құшақтай алды. Білегін мойнына орай қысып, тырп еткізбей тұншықтыра ұзақ сүйді. Жіберші, деген қыздың әлсіз жалынышты үніне қарсылық емес қуаныш басым екенін естіп, жүрегі аттай тулады. Белінен қапсыра құшақтап, қызды жерден көтеріп алды да, жаңа ғана асығыс жиналған төсекке қарай жүрді. Жұмаш, жібер, деп қыз бұлқынған сайын жігіттің демі алқынып шығып, екеуі төсекке ұмар-жұмар құлады. Қарсылық сезім мен құштарлық сезім бірін-бірі ала алмай біраз аунасты. Баршын, жаным, шыныңды айтшы, мені ұнаттың ғой, ұнатқаның анық қой, айтшы, анық па? Анық болмаса келем бе? Әлде сен шынымен де Күлайханды көру үшін келді деп ойлайсың ба? Кеше өзің сөйледің ғой, қай сөзіңе сенем? Ашуландырдың, содан соң әдейі айттым, сенбеймін. Тегін келетініне көзім жетпейді. Шыныңды, ең шыныңды айтшы, Баршын, тиесің бе? Қызық екенсің, қанша айтам енді, тием дедім ғой. Ендеше қолымды қақпа, шын сөзің екенін дәлелде. Бүгін де, ертең де бәрібір меніксің. Жігіттің логикасы қызды дағдыртып, қарсылығын қолма-қол босаңсытты. Соны пайдаланып, Жұмаш оны алқымынан, аузынан алқынып, құмарланып, құныға аймалай сүйді. Жігіттің қолы қайда барып үлгергенін жаңа аңғарып, Гүлбаршын шоршып, төсектен жерге жалаң аяқ секіріп түсті. Жұмаш төсекте ол бөлменің ортасында бірін-бірі арбағандай екеуі аз сәт біріне бірі алқына қарасты. Жігіт аяқ жағын төсек жапқышпен қымтап түрегеліп отырды. Қашпашы, жаныма келші, Баршын. Бармаймын жаныңа, сен мені сүймейсің. Мұндайды сүйген адам істемейді. Сен не демексің?
Сонда сен сүйгенің емес, сүймеген адамның қасында жатып, ал сүйгеніңді тек тәтті сөзбен алдап өтуің тиіссің бе? Сонда менің жек көргендіктен ғана сенің қасыңа жатқым келе ме? Солай ма? Жігіт қызды тағы да сөзден тосқан сияқты. Ойланып, етегін қымтай барып Гүлбаршын түнде өз жатқан жиналмалы кереуеттің үстіне отырды. Сенікі дұрыста болған шығар, бірақ мен Мәскеуге тек ол үшін келгендей болып, өзіммен өзім ұялып қайтсам, ол сенің жаныңа батпай ма? Бүйтіп біреулеріне алысқанша өз үйіміз болғанда шыдасақ, сонда біздің махаббатымыз азайып немесе жоғалып кете ме? Бүйтіп айтысқаннан бір нәрсе шығады деймісің Баршын? Өзіміздің құпиямыз, өзіміз ғана білетін шындығымыз емес пе? Менің өліп өшкен сезіміме, ынтық көңіліме, бөтен үй, бөтен қала, күн бе, түн бе, оның қажетіне? Оны неге тоқтатам, неге тежеймін айтшы? Ондай оңай тоқтайтын, тез тежелетін сезім менде жоқ болса қайтем? Айтшы, сені соншалық күшті сезіммен сүйгенім үшін де кінәлімін бе? Күшті сезім бе? Шыдамсыз сезім бе? Көзім жетпейді. Егер жігітті еркек, қызды әйел деп қарасаң, мен емес, шын сүйетініңді алдымен сен дәлелдеуіңге тиіссің. Қалай дәлелдеймін? Қане айтшы, шыдамдылығыңмен, мені шын сыйлайтыныңмен дәлелде. Менің намысымды, ұятымды өзіңдігіндей көретініңе көзімді жеткіз. Ол үшін алдымен ата-анамның алдынан әке шешең өтсін, жаманды жақсылы солармен тәрбие көрейік. Әдеп ғұрыпты сыйлай, алатынымызды білсін, қуансын. Олардың қуанғаны біздің қуанышымызды көбейтпесе азайтпас. Сөйтіп бата рұқсаттарын алайық. Сол-ақ па? Бәрін орындаймын Баршын. Биыл каникулда қаңтардың аяғында барам. Оған тұп-тура 2 ай қалды. Бара сал папам мен мамамды сендердікіне жіберем. Қашан деп олардың өздері де асыға күтіп жүр. Сен де сол кезде келетін шығарсың. Мәскеуге келе алған адам көкірекке бірдеме қып жетер. Сен алаңдайтын сол нәрсе ме? Баршын-ай, әйтеуір сылтау тауып сырғыта бересің-ау. Келші қасыма отыршы. Қыздың келмейтінін біліп, киім жапқышты беліне орап, өзі орнынан тұрды. Жиналмалы кереуеттің серіппесін күтірлете созып жанына отырды. Оның салмағынан кереуеттің кенебі солай ойысып, онымен бірге қыз да жігітке қарай жантая берді. Жаным менің, деді Жұмаш қызды құшағына тартып. Күнім менің, сол 2 айдан кейін болатынды бүгін болдырсақ, күнә ме? 2 ай бұрын бақыт еткім келмей ме менің жаным? Жаным екеніңе, жарым екеніңе әлі күмәндімісің? Бір жолата менікі болшы, зайыбым болшы. 2 айдың арысыне берісіне, құшақта, сөзде бәрі сиқырлы сезім Гүлбаршынды да биледі. Онсыз да сенікімін ғой жаным. Қыз аузынан жаным деген сөздің алғаш шыққан, алқынып жатқан жігіт аңғармады. Қинамашы, деді қыз жалынып. Жоқ, менікі екеніңе сендірші, дәлелдеші. Осы іздеп келгенім дәлел емес пе? Маған емес, Күлайханға келдің ғой Баршын. Орнынан қалай ыршып тұрғанын қыз өзі де байқамай қалды. Жиналмалы кереует тас төңкерілгенде Жұмаш еденге жалаңаш құйрығымен шарт ете қалды. Шық үйден дегісі келіп тұрды да Баршын әдептен аспай, долы ашуын әрең тежеді. Үйіңе кете бер Жұмаш, деді бәрінен күдер үзген өксік үнмен. Мен сенімен өлсем де енді қала алмаймын. Қасыңда жүргім келмей кетті. Тіпті қандай адам екеніңе де көзім әбден жетті. Баршын, менікі әзіл ғой, соған ашуланасың ба? Білем ғой, сенің мен үшін келгеніңді, бақыттымын ғой соған. Түсінші, ұқшы мені. Әншейін әзіл дегенді неге ұқпайсың Баршын? Әзілді ұқпайсың деп өзің мені кінәлайсың. Мен әзіл десем ашуланасың. Сонда енді қандай жағдай келді маған? Әзіл деп айтатын тез болады, әзіл деп айтпайтын тез болады. Сыртта баспалдақпен әлдекімнің көтеріліп келе жатқан естілді. Гүлбаршын ерін тістелеп жалма-жан төсек кереуетті жинастыруға кірісті. Ұшып түрегеп Жұмаш та әп-сәтте киініп үлгерді. Аяқ тықыры алыстап, жоғарға өтіп кетті. Екеуі күліп жібере жаздап, бір-біріне көз қиығымен томсырайып қарады. Жарайды, жүр, бір жерден тамақ жейік. Өзің бара бер, мен тамақ ішпеймін. Содан екеуі Күлайхан келгенше татуласа алмады. Ол келген соң өздерінше сыр бермей, тоң-торыс халде одан жасыруға тырысты. Бір сөз, 2 сөзден кейін ептеп, екеуінің де қабағы жібейін деді. Кешке оларды кешегі бір дәу болғанмен мінезі елгезек аспирант бөлмесіне шақырды. Бөлме оныкі дегенмен бүкіл күтім жайды Күлайхан өз жөндеді. Ол кештің гүлі Еркин дейтін өзбек жігіт болды.
Бұйра шаш, қияқ мұрт, домалақ жүзді өте ерік көңіл жігіт екен. Әуелі өзбекше, қазақша, қырғызша және қарақалпақша ән айтып, бәрін аузына